Қазір футбол клубы жылды қорытындылады. Маусым бойынша мықтыларды анықтап, үздіктерді марапаттады. 2023 жыл дала қасқырлары үшін табысты болды. Олар Премьер Лигада доп теуіп, чемпионатта 6-шы орынмен қорытындылады. Бұл құрамын қайта жасақтаған команда үшін жақсы нәтиже. Одан бөлек жыл көлемінде жас аяқ топшыларды қолдауға басымдық берілді. Соның нәтижесінде қайсар жастары ішкі біріншіліктерде жүйелі өнер көрсете бастады. Тіпті клуб жанынан ата-аналар кеңесі құрылып, балаларды қолдаудың ерекше форматын іске асырып көрді. Қасқырлардың қорытынды кеші жылдағыдан өзгерек болды. Маусымға аналитикалық шолу жасалды. Оны Еуропаның Барселона, Милан, Ливерпуль сынды футбол гранттарында тәжірибе жинақтаған маман Игорь Шпанера таныстырды. Жылдың басында осы ата-аналар комитетін құрдық. Жалпы осы футбол дамытуға ата-аналардың да белсенділігін дамыту бағытында бірлікпен жасалғаныз, ол өмірлік. Осы бағытта атқарған жұмысымызды жылды қорытындылап, мақсаттан жұмыс жасақ, мен ойлаймын, біз алдыға жүреді ойларымызды, істерімізді деп ойлаймын.